Орал қаласында қоғам белсенділері шаһар көшелеріндегі жөндеу жұмыстарының сапасын қадағалайды. Осы мақсатта мемлекеттік қызмет істері департаментінің жанынан арнайы мониторингтік топ құрылды. Оның құрамына түрлі үкіметтік емес ұйым өкілдері енді. Жыл соңына дейін облыс орталығында 50 шақырымдай көше жөнделіп 23 әлеуметтік нысанға апарар жол салынбақ, тағы 29 аула абаттандырылады. Құрылыс алаңын аралау барысында қоғам белсенділері бірқатар мектептер мен емдеу мекемелеріне тас жолдың жоқтығын салдарынан жауын шашында тұрғындардың толар сақтан саз кешіп жүргенін анықтады. Аулаларды абаттандыру жобаларында да кемшіліктер аз емес. При строительстве жолдарды салу кезінде үйлердің арасында көлік қоятын орындар, бос жерлер ескерілмейді. Бәрін бордюрмен қоршап тастайды. Мәселен, біз жаңа ғана қарсы келе жатқан екі көліктің өте алмай тұрғанына куә болдық. Ал егер сол жерде өрт болса, өрт сөндіру автомашинасы немесе жедел жәрдем көлігі қалай өтеді? Аулаларды абаттандыру жобасын жасағанда осының бәрін ескерген дұрыс.